Hello, my friend, how are you? Бүгінгі біздің сабағымыз for және since шақтарда қолданылуы. Жалпы for бұл қаншадан бері деген сұраққа жауап береді. Ал since болса, бұл қашаннан бері деген сұраққа жауап береді. For example, for 20 minutes. 20 минуттан бері. Since Monday. Дүйсенбіден бері. For 3 days. 3 күннен бері. Since 1997. 1997 жылдан бері. For 6 months. 6 айдан бері. Since January. Қаңтардан бері. Достар, жалпы сабақ түсінікті болды ғой, иә? For бұл қаншадан бері, since қашаннан бері деген сұрақтарға жауап беретін сөздер. Сабақ түсінікті болса, комментарийға сіздер де мен сияқты өздеріңіздің мысалдарыңызды, бір екі мысалдарыңызды жаза кетіңіздер. Сау болыңыздар. Goodbye.